Қымбатты оқырмандар, Аяжан тоқтасында 16 тамыз бен 20 тамыз аралығында тағы да акция. Егер де осы 5 күннің ішінде сіздер шуба сатып алатын болсаңыздар, сіздерге женский парка мен женский пальто және де мужской парка мен мужской пальто, сосын кроссовка Не сыйлаймыз. Істеп жеңше? Дым сенімсіз ғой мынауыңыз сіздің. Һы? Дұрыстап жасасаңызшы жарнаманы. Бүйтіңізші. О, міне. Енді айтыңыз. Жаңа 16 мен 26 аралығында Қымбатты оқырмандар, 16. Ой, дұрыс емес бұл. Е, не енді? Енді сіз мужской киім киіп тұрғаннан кейін мужской дауыспен айтсаңызшы. Е? 16 мен 20 тамыз аралығында. Сен мен мазақ қылып тұрсың ба, а? Мазақ қылып тұрсың ба? Енді өзің женский дауыспен әдемі болып түсе бер. Түсіндің ба? Мені мазақ қылмай. Қойыңыз, жеңше. А? Нормально келіп тұр О, ғой. қойыңыз. Қой, Ұят емес па? қойсаң қой. Мен ұят емес пе? Мен сенің тәніңнің сынып жетекшісі секілді. Бәрін бірдей жақсы көрем, жақсы көрем әр